Армысыз көрермен, бүгін біз Ақмола облысы Еңбек ауылында өтіп жатқан халықаралық ауыл шаруашылығы көрмесіндеміз. Бұл жерде шаруаға қажетті техникалар мен малдардың және дәнді дақылдардың тұқымдары көрсетілген. Дәл қазір біз осы көрмеде көрсетілген ең ауыр малдың жанында тұрмыз. Оның салмағы 1138 килограмм. Ангус малы. Жалпы айтатын болсақ, жылда әр облыста дала күндерін өткізіп жатады. Сондықтан бүгін Ақмола облысында бұл өте үлкен көрме. Бұны республикалық деп айтуға да болады бұл жерде. Өйткені бұл жерден әлемнің 20 мемлекетінен келіп отыр. 200-ден астам компания бүгін қатысып отыр. Бұл көрме шаруашылықтарға өте қажетті көрме. Осындай көрмеде неше түрлі технологиямен, техникамен, малдың жаңағы асыл тұқымдарымен бәрімен танысуға болады. Осы жерде барлығы да бар. Сондықтан көп шаруашылықтар әр облыстан келіп өздері көріп жатыр. Шаруашылықта ең қиыны қаржы жетпейтін болатын. Қазіргі күнде 3 есе қаржыны көбейтті. Президенттің тапсырмасы бойынша правительство бұл сұрақты қарастырып, бұрын 140 миллиард болатын болса, сосын 40 миллиард корпорацияны беретін болсақ, 180 барлығы болатын жыл сайын, биыл 580 миллиардқа көбейтіп отырмыз. Сондықтан 400 миллиард үстінен қоса беріліп отырмыз. Бұл субсидиясы берілетін 5% кредит бір жыл ішінде қайтады, өте қолайлы. Бұны айтуға болады, шаруашылықтардың арманы еді бұл. Бұл егістік пен егін жинайтын науқанға беріледі қаржы. Ал енді әрмен қарай осыны дұрыс жүріп кететін болса, ендігі жылы инвест проектларға да сондай береміз, лизингқа да солай береміз, осы жұмыстармен қарай жалғастырамыз. Қазақстан түкпір-түкпірінен, әр аумақтарынан бүгін үздік бұқалардың сайысы өткелі жатыр. Бүгін таңда енді бізде осы додаға түскен қазақтың ақбас тұқым өзіміздің отандық бренд болып табылатын қазақтың ақбас тұқымы қатысады. Оған қатысты тағы да Ангус, Герефорд, Әулиекөл, Қалмық тұқым ірі қара асыл тұқымды малдары қатысуда. Бүгін таңда Құдайға шүкір 600 мыңға жуық асыл тұқымды ақбас тұқым малдарымыз бар. Мы представляем профессиональное оборудование для любых отраслей. Мы здесь нужны всем. Здесь много что интересно, от скота до любой техники. И плюс для всего этого нужен инструмент. 24 удивительных научно-практической составляющей зрелищная, развлекательная, познавательная шоу-программа. В их числе национальный конкурс среди пород КРФ. Республиканские палаты пород будут определять